Түркістан қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері көші-қон заңнамасына байланысты рейд өткізді. Облысымыздың ең теріскей ауданының өзінде заңсыз келіпсектер аз емес болып шықты. Олардың көбісі құрылыс пен базарларда жұмыс істеп жүрген көрші ел азаматтары. В основном к нам приходят с ближнего зарубежья. Это более 70% иностранцев, это прибывшие с Республики Узбекистан. Остальные ближние зарубежья — это Россия, Кыргызстан, Армения, Таджикистан и Туркменистан. Мына азамат тәртіпке сәйкес қарағанда Қазақстанда заңсыз жүр. Ол өзінің қонаққа келіп, тиісті мекемеде тіркелу қажеттігін ұмытып кеткенін айтады. 2012-де өткен, бірақ оның үшін осылай болған паспортты неге қоюға біз неге мұғамыз деп бірінші келгенде. Енді бұл азаматтың үстінен әкімшілік іс қозғалып, ол айыппұл төлеген соң елімізден тысқары шығарылады. Жалпы үстіміздегі жылдың 5 айының ішінде Түркістан қаласының аумағында 140 заңсыз келімсек ұсталған. Олардың 75-і айыппұл төлеген соң өз елдеріне кері қайтарылды. 11 адам уақытша ұстау бөлі орнына қамалған. Ал әкімшілік полиция бөлімшесінің қызметкерлері қала көшелеріндегі тәртіпті бақылауға көшті. Күшейтілген режимде жұмыс істеген 4 топ жол үстіндегі қозғалыстарды анықтауға кіріскен. Қоғамдық қауіпсіздікті, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында екі ауысымдық жүйеде жұмыстар атқаруда. Қазіргі таңда осы Түркістан қаласында ретсіз автотұрақтарды және жол қозғалыстарын реттеу мақсатында біз күнделікті белгілі бір нарядтарға, кезекшіліктерге қызметтерді бөліп жұмыстар атқарудамыз. Жол жүру тәртібін жүргізушілерден бөлек қоғамдық тазалықты бұзған азаматтар да жазадан тыс қалмайды. Осындай кінәлілерден қала қоржынына 2 миллион теңгеден астам айыппұл өндіріліп алынған. Кешегі демалыс күні облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Созақ ауданынан суық хабар түседі. Қоңырау шалғандар Қаратау тауы бөктерінде бір жас жігіттің жартастан құлап кеткенін айтқан. Оқиға орнына 9 құтқарушы мен 3 арнайы техника шұғыл аттанады. Абырой болғанда таудан құлап жарақаттанған жігіт аман қалған. Аяғы тайып кеткен жігіт өзі телефонмен достарына хабар беріп үлгеріпті. Енді оған оқиға орнына келген құтқарушылар көмек көрсетіп жатыр. Осы орайда құтқарушылар табиғат аясына шыққан кезде міндетті түрде хабар беруді сұранады. Таулы аймақта шығу үшін топтарға бізге келіп тіркелген достар ойлаймыз. Өйткені ол өзімізде мына оңтүстік Қазақстанда 3 жақтық келісім шарт бар. Ол мынау құтқару жасағы оңтүстік Қазақстан облысының, ол төтенше жағдай департаменті оңтүстік Қазақстан облысының және де туризм басқармасы. Топтарын бізге келіп тіркелсе, ол тіркелетін журналымызда адамның тегі, аты жөні, қай жерге барады, қанша адам, қанша бала ішінде болады, қандай байланыс жүйелері бар екенін жазылады. Ол бізге бір жағдай болған кезде оларды табуға да тездетіп шұғыл жұмыс істеуге де көмек береді.